Менің мінезі ит подругаларым қақтасыңдар, я. Барып қайтайық, Виваға отырамыз ба? Виваға отыра салайық та. Бопты, өздерің біліңдер, мен бармаймын. Барып қайта беріңдер өздерің. Сима. Мал, қойшы. Бүйтіп аузын сүртпей ақ қойшы, аузын таза емес деп жатсың ба? Су сұрамаңдаршы. Ау, мен киімдерін көрмедің ба? Сенікі ме еді ол киімдер? Лақтырып жібердім олардың бәрін балконнан. Мына рубашканы да қосып үтіктей салшы. Өзің үтіктей берші, мен асығыстау да. Бопты, өзім үтіктеп ала саламын. Ана үтіктеп жатқан киімің де менікі емес па, я? Апарып іле салшы, өтініш, өзім киюім керек еді. Зарядкам өліп жатыр да, бере тұршы. Ма. Бермеші бұдан кейін маған зарядкаңды вообще. Алып кет, ес жауып кет. Айнұр, жүрсей, тамақтанып қайтамыз екеуміз. Сондай мынау, сондай мінезім, осындай мен. Мен ешкім өзгерте алмайды, мен папам да, мамам да өзгерте алмаған мені. Онда басқа қыз тауып ал өзің ұнайтын, түсіндің ба? Мал, қазір ит болып звондайсың ғой қайтадан өзің. Не? Сенің құрбың негізі қуат.